Батыс Қазақстан облысында өткен айда 13 адам суға кетті. Олардың дені балалар. Қараусыз қалған 4 жастағы бүлдіршін Зеленов ауданының аумағындағы Матвеевка өзеніне батып кетті. Суға кету деректерінің барлығы да шомылуға рұқсат етілмеген жерлерде және ересектердің назарынан тыс қалған сәттерінде тіркелген. Алайда жаңа қала ауданындағы қайғылы оқиға 2 бірдей мұғалімнің көз алдында болды. Олар 6-шы сынып оқушыларын Сарайдың өзенінің жағасында демалуға алып шыққан. Оқушысының суға батып бара жатқанын байқаған мұғалім оны құтқарудың орнына бұл іске балаларды итермелеген. Нәтижесінде жеткіншек тілсіз жаудың құрбаны болды. Балалардың суға кету фактілерінің біреуі бойынша қайғылы оқиға мұғалімдердің салғырттығынан орын алғанын атап өту қажет. Облыс прокуратурасы аталған факті бойынша мұғалімдерге қатысты қылмыстық кодекстің 141-ші бабының 2-ші бөлігі бойынша қылмыстық жауапкершілікке тарту мәселесін қойып отыр. Негізгі суға адамдардың қазасын ең көп тіркелетін айы маусым және шілде айында. Сондықтан да алдағы уақытта әлі бұл уақытта алдын жұмыстар күшті қажет. Су айдындарына келетін болсақ, негізі орын алатын жағдай әсіресе мына шаған өзенінде жайық, дерку және Жылайф карьерінде және басқа су айдындарында орын алып отыр.